Бұл Косовода серіп шерушілері НАТО жауынгерлерімен және полициямен қақтығысқан сәт. 25 адам жараланған. Жараланғандардың барлығы солтүстік Атлантикалық альянс сарбаздары. Шерушілер оларға газ шашып, граната лақтырған. Звичан қаласындағы жағдайдың мұнша шиеленісуіне әкімдікке этникалық албанның тағайындалуы себепші. Жергілікті серіптер көпшілігі оны отставкаға жіберуді талап етуде. Косоводағы ахуалға байланысты көршілес Сербия армиясы шекараға жақындатыла бастады.